ал қазір назарларыңызға мемлекет басшысының шетелдік инвесторлармен өткізген жиыны туралы сюжет түсінамыз. ел бюджетінің басым бөлігі мұнай газ секілді шикізат сатудан толып отыр бірақ қаншама кен орындар ашылып мен шикізаттың сарқылар кезі болады сондықтан экономиканы шикізаттық емес тауар экспортмен арттыру маңызды шетел инвесторларымен өткен жиынның тақырыбы да Я не раз отмечал что долгий сырьевой суперцикл завершается мен ұзаққа созылған шикізаттық суперцикл аяқталып келе жатқанын талай рет айттым мұнайға сұраныс пен бағаның құбылуына қарағанда ағымдағы конъюнктура тек ахуалдық нарықтық себептермен ғана анықталып отырған жоқ оған терең технологиялық өзгеріс түрткі болып отыр қазақстан экономикалық жүйе ретінде тек ішкі инвестиция ішкі сұраныс пен шикізат экспортына ғана арқа сүйе алмайды сондықтан сырттан инвестиция тартып қазақстанды өндірушіден өңдеуші елге айналдыру қажет әлем экономикасына ақпал тигізіп отырған халықаралық қалпауыт корпорацияларда елімізге қаржы құйып мол табыстауға құлшыны құлшынып тіпті қазақстанды сән индустриясының орталығына айналдыру ұсынылды ол үшін батыстың танымал брендтік киімдерін шығаратын фабрикаларды елімізде салуға қажет біз қазақстанда сән және тоқыма индустриясын дамытуға айтарлықтай мүмкіндіктер бар деп санаймыз бұл киім кешек пен елдің жетекші шикізаттық емес экспорттық позицияларының біріне айналдырады қазақстан өз өнімін ең алдымен еуразиялық экономикалық одақ елдерінде тұратын 166 миллион адамға кедендік башысыз экспорттай алады ал General Electric қазақстанда медицина туризмін дамытуға болады дейді ол үшін еліміздің әлеуеті зор тіпті осы салада аймақта көш бастап қызмет көрсету экспорт артпақ әр еліміз баламалы энергетиканы дамытуға бағыт алғаны белгілі жақында президент күн жел мен судан өндірілетін қуат көлемі 2030 жылға қарай 15%-ға пайызға жеткізуді тапсырған бұған инвесторлар да қол ұшын созуға дайын біз қуаты бір жарым гигаватт болатын станциялар салуға әзірміз бірақ ол үшін қолданыстағы заңдарға өзгерістер енгізу қажет бұл инвесторларға күн жел станцияларына қолайлы жерді өздері таңдауына мүмкіндік береді қазақстанда жел де күн де бар болашақта жаңартылатын қуат көздерінен алынған энергияны экспорттауға да болады жалпы шетелдік инвесторлар тарапынан шикізаттық емес экспортты арттыруға бағытталған ұсыныс көп азия даму банкі дүниежүзілік еуразиялық даму банкі және лукойл секілді корпорациялар мұнай газ логистика ауыл шаруашылығы салалары мен электронды сауданы цифрлық технологияларды дамытуға мүдделі президент бұл ұсыныстар жан жақты қаралатын жеткізді Өйткен еліміз инвестиция тарту бойынша аймақтағы көшбасшылықты сақтап қалуы тиіс оның үстіне шикізаттық емес экспортта қазақстанның мүмкіндігі зор біздің экономикалық модель ішкі тұтыну инвестициясынан бөлек экспортты дамудың маңызды факторы ретінде қарастырады біз өңдеу өнеркәсібінің қосымша экспорттық әлеуетін 10 миллиард долларға қызмет көрсету саласының экспорттық әлеуетін тағы 10 миллиард долларға бағалаймыз орта мерзімді мақсат 2025 жылға қарай шикізаттық емес экспорт көлемін оның ішінде қызметтерді қоса отырып 41 миллиард долларға дейін ұлғайту болып табылады елімізге дағдарыс жылдары 18 миллиард доллар инвестиция тартылған былтыр шетелдік компаниялардың қатысы бар қырық бір жоба іске асты жұмыс орны ашылды ел экономикасын арттыру үшін қосымша қаржыға қажет восстановления әлемдік экономикалық дағдарыс қазақстанды да айналып өткен жоқ былтыр елдің сыртқы тауар айналымы 2019 мың он тоғызыншы жылмен салыстырғанда он үш пайызға төмен 85 миллиард долларды құрады әлемдік экономиканың қалпына келуіне қарай қазақстанда экономикалық өсім қарқыныны үдетіп жатыр біздің үкіметтің болжамы бойынша бұл көрсеткіш кемінде үш жарым және одан көп болуы мүмкін президент отандық казвак вакцинасының өндірісін ұлғайтуға және шетелге экспортқа шығаруға дайын екенімізді де атап өтті сондай ақ мемлекет басшысы еліміздегі инвестициялық ахуалды жақсартып салық жүйесін реформалауды тыңғылықты атқаруды тапсырды әрі инвесторлардың ұсынысын қолдап жасыл инвестициялар нарығын кеңейту бойынша нақты ұсыныс енгізу қажет досжан маратұлы аршын ахмет президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна